Түркістан облыстық төтінші жағдайлар департаментінің жаңа ғимараты әкімшілік іскерлік орталығынан ашылатын болса, ескі қаладағы ғимараты күрделі жөндеуден өткізілмек. Бүгінгі таңда ішкі құрылымдық өзгерістер басталған. Тәулік бойы қала аралықтардың тыныштығын күзеткен басқарма қызметін ширата түскен. Түркістан қаласындағы төтенше жағдайлар басқармасының материалдық-техникалық жағдайы қаланың қауіпсіздігін қамтуға жарап тұр. Дегенмен ғимараттар жөндеуді, техника жаңартуды қажет етеді. Төтенше жағдай қызметкерлері олқылықтарға қарамай жұмысын ширатуда. Қыс маусымына дайындық жұмыстарын күшейткен. Алдағы жылдары әкімшілік іскерлік орталығынан қосымша өрт сөндіру бөлімінің құрылысы және департамент құрылыстары жоспарланған екен. Кентау тас жолы бойында 48-ші кварталда өрт сөндіру бөлімінің құрылысын жүргізу үшін тиісті құжаттар әзірленіп жатыр, дейді басқарма басшысы. Қала әкімінің қолдауымен нөмірі 1-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімі ғимаратын күрделі жөндеуден өткізу үшін қаражат бөлініп жатыр. Осында тұрған жаңағы өрт сөндіру бөлімі осы жақын маңдағы жаңа әкімшілік іскерлік орталығын толық қамтамасыз етеді деп ойлаймыз. Себебі бізде енді қазіргі таңда көп қабатты тұрғын үйлерге жететін өрт сатылары бар, автокөлік сатылары бар. Айыл 30, ал енді 25 қабатты тұрғын үйлер соғылатын болса, ол жақта міндетті түрде жобаларында жаңағы өздігінен сөндіру, өртті сөндіру қондырғылары орнатылатын болады деп ойлаймын.